Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Дәл қазір біздің студиямызға қадірлі мейманымыз келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Жас әнші, жас актриса Үміт Сұлтанбек. Үміт, қош келдің. Қайырлы таң. Қайырлы таң сіздерге. Ұйқыңыз қанбаған ау сірі? Иә, кішкене. Тұмауратып отырсыз ба? Ауырып қалдық. Ауырып қалды. Бәрі дұрыс қой. Ең бастысы көңіл күйіңіз жақсы ғой. Көңіл күй жақсы. Жақсы. Үміт, енді сізді жас актриса екеніңізді жақсы білеміз, жас әнші екеніңізді жақсы білеміз. Десе де Настияның қоятын сауалы бар ғой сірә, иә? Иә, бір сауалым бар. Өзіңізбен жақынырақ таныса отырсақ, өнер жолына қалай келдіңіз, қайда білім алдыңыз, соны айтып кетсеңіз. Мен өнер жолыма ата-анам баулып өсірген болатын. 3-ші класымнан бір өнер академиясы бар, бізде де өнерде кішкентай балдарды тәрбиелеп, өнерге жетелеп өсіретін. Солдан 11-ші сыныпқа дейін сонда болдық, сол жақта концертте жүргіздік. Әкімнің елкалары, әкімнің шығармашылықтары барлығын жүргізіп, ән айтып, сонда-сонда салай-салай өсіп. Қазір Халықаралық Темірбек Жүргенов өнер академиясының 3-ші курс студентімін. Асан Әләшімовтың шәкірті боламын. Актриса мамандығында оқып жүрмін. Түх, тамаша. Енді актрисалық мамандық соның ішінде қайсы саласы? Мұз драма, драма деп бөлінеді. Мия жүре деп бөлінеді. Драмасы, иә? Енді қаншалықты қиын? Ең басында YouTube-тан бастаған шығарсың. Иә, ең басында YouTube-тан бастадық. Мен мысықтың рөлін алып сомдадым. Мысыққа қаншалықты табиғатың келді? Мысыққа енді басында Асан Әләғай байқап, сен мысықты жасайсың деген болатын. Сонымен сразу алып кеттік. Одан кейін адами YouTube-қа көшкіндер, иә? Адами YouTube-та. Енді қазіргі таңда спектакльге көшкіндер ме, әлде көшпедіңдер ме? Отрывқа көшкіндер ме? Иә, отрывтар болып жатыр қазір. Кімнің шығармасын алдың? Қандай отрывк алдың? Ең әдемі келіншек деген. Ең әдемі келіншек. Авторы? Авторы Баймырзаев. Тамаша. Енді Үміт, жалпы жақын арада, осы жақында сен бір киноға түскен болатынсың. Сол кино жайлы өзің айтып кетсең, басты рөлді сомдапсың, негізгі жаңалығың сол ғой, енді актриса ретінде ол да бір үлкен бір жеңіс, солай емес пе? Иә, әрине. Сондықтан сол жайында өзің жаңалығыңмен бөлісіп отырсаң. Бұл киноның режиссері Хамза Көксебек. Сол ағаның кастингінен өтіп басты рөлге тағайындалған болатынмын. Жақсы рөл. Актриса Дүбәраның рөлінде жас қыздың өмірі жайлы. Кішкентайынан анасы жағдай келмей тастап кетіп жатады ол қызды. Соны ойындап ойнап шықтық, әкесімен жүріп кететін жағдайлар болады. Өзінің ағасы, інісімен жүретін жағдайлар болады. Ең қиын сахналары бар дейсіз ғой? Қиын сахналар өте көп, жүрекке ауыр тиеді. Енді негізгі бұл киноның негізгі мақсаты не? Сонда халыққа айтар ойы не? Мақсаты негізі қазір кішкентай жас сәбилер тастап кетіп жатады ғой, сондай өмірде болмасыншы деген. Сондай мақсатпен, оймен жасалған дүние. Енді іріктеуден қалай өттің? Іріктеу жайлы айтсаң? Сол іріктеу бізде кастинг жарияланды. Кастингке интернет қазір барлығымызда бар ғой. Әлеуметтік желіге. Иә, әлеуметтік желіде көріп, барып кастингке қатысып, Хамзаға өзі отырды, продюсерлер барлығы. Соны сомдап шықтық, осындай түсіндірді, сол шын ойнап көр енді сахнада. Видеопроба деген болады ғой. Содан өттік. Бір аптадан кейін хабарласып шақырды. Сіз кастингтен өттіңіз. Осындай кино түсірілім болады деп. Қиын болды ма осы кастингтен өтуге? Мен үшін қиын болған жоқ, өткені мен актрисада оқып жүрмін ғой. Настя, бұл енді Темірбек Жүргенов атында өнер академиясында оқып жүрген қыз үшін қиын емес. Әрине, Настяның кейде заңды сауал, өйткені бұл кісі журналист, кәсіби журналист. Сіздің өнеріңіз басқа дегенде, өміріңіз басқа. Бізге шынында да қызық актрисалардың өмірі. Жалпы актрисалардың таңы қалай атады? Қалай оқу, қалай басталады? Немен басталады? Асан Әләғайдан білім алуға қаншалықты қиын, қаншалықты оңай? Бір күнді жоспарлап беріңізші, қалай болады? Біздің Асан Әләшімовта өнер алған өте керемет, керемет сезім, шабыт десек те болады. Жақсы әсерде көңіл күймен бастаймыз. Асан Әлі келгенде қолымыз шапалақтап, өлеңмен қарсы аламыз, концертпен қарсы алып жатамыз. Сонда керемет, жақсы жалпы. Оқуға түскеніме өкінбеймін дейсіз ғой? Жоқ, өзім кішкен тайымда. Үміт, осы жерден қызықты әңгімемізде тұрайық, сұхбатымызде тұрайық. Өйткені біздің тілшілердің дайындаған қызықты сюжеті бар екен. Одан кейін бағдарламамызды, яғни сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар.
Еңбектің емдік қасиеті бар дегенді Алматы қаласының тұрғыны шебер Берікжан Шораулы жақсы түсінеді. Сол себептен де ол өз кәсібіне құрметпен қарайды. Яғни заманауи үлгідегі таза былғардан аяқ киім тігеді. Тіпті отандық өнім деп атауға тұрарлық. Себебі оның қолынан шыққан әрбір аяқ киімнің үлгісін өз ойластырады. 27 жастағы жігіт ағасы Алматыға 2001 жылы Қытай Халық Республикасынан көшіп келген. Алғашында өзінің мамандығы бойынша жұмыс табылмағандықтан аспазшы болып қызмет жасапты. Ал 2014 жылы өз оқып үйренген кәсібімен айналыса бастады. Кезінде Қытайда тұрған кезде аяқ киімге қатты қызығушылығым болды үйренген көші. Соныменен талай ұсталардың алдына бардым үйреттеп. Сонымен үлкен орнынан барып арнай үйренуге уақыт шығарып, бір жылға таяу ол жерде үйрендім жатып. Бұл шеберханада ерлер мен әйелдерге және кішкентайларға арналған кебіс тігіледі. Берікжанның айтуынша бір жұп аяқ киім жасау үшін кем дегенде 6 сағаттан 8 сағатқа дейін уақыт кетеді екен. Ал шәкірттермен басы қосыла қалса, бір күнде 80 жұп аяқ киім тігіп тастайды. Сондай-ақ Серікжан әр туындысын 10 мыңнан бастап 40 мың теңгеге дейін бағалап отыр. Біз көбінесе аяқ киім шикізаттарын өзіміздің өнім заттарымыз деп істетуге тырысамыз. Жоқ болған жағдайда Түркияның тауары, Түркияның терілері, әйтпесе Россияның терілерін алып істетеміз. Ал енді тіпті жоқ болған жағдайларда Қытайдан алдырамыз, амал жоқ. Бұл жақта қалып деген нәрсе құймайды, қиынды қатырады. Көбінесе Түркияға, әйтпесе Қытайға құйдырамыз қалып. Кейіннен Берікжан шеберханасын кеңейткен екен. Өндірістің 90%-ын қолмен атқаратындықтан қазіргі таңда шәкірт тәрбиелеп жүргенін айтады. Аяқ киім жасауда көбінесе дизайнда қиындық бар. Әр адам әртүрлі аяқ киім әкеледі. Соның тапсырысына қарай әртүрлі қалай тапсырыс береді, соған қарай сол дизайн жасау бізге қиындау тұрады. Қалғандары шәкірттерім бар, шәкірттеріме тапсырам, үйретім, көп шәкірттерді алам. Бір қазақ болса үйрету ғой біздің мақсат. Берікжан тек өзінің қиялынан туындаған аяқ киімдерді ғана емес, сондай-ақ жұрттың сұраған кебістерін де жасай аламын деп мақтануда. Ал бүгінде елімізде Шораулы сияқты шеберлер өте көп екенін айтқымыз келеді. Ең бастысы отандық өнімге қолдау білдіре жүрейік. Қадірменді көрермен, біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Тағы да естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта жас әнші, сұлу әнші, өзі көрікті актриса Үміт Сұлтанбек. Ал? Көбіне эстрадаға қадам басып келе жатқан әншілер танылу үшін танымал, өзінді көріні бар өнер жұлдыздармен дуэт жазып жатады. Сіз бүгін бұған қалай қарайсыз? Осыдан жоспар бар ма? Иә, әрине дуэт жазуға жоспар бар. Қазір Өктем Алтаеваға мен бір жақсы дуэтке дайындалып жүрміз. Құдай қаласа, осы жақын арада шығып қалар олды. Құпия болмаса қандай ән Үміт? Сол құпия болсын. Неге өнер иелері шықпаған ән болған соң? Бәрін өнер иелері құпия ұстағысы келеді. Алдын ала айтуға болмайды ғой. Жақсы, Үміт, енді тағы да сұрақ қояйын саған. Жалпы өнерге келгеннен кейін басқа өнер иелерінен ерекшелену керек. Солай ғой, әркімнің өзіндік стилі бар, өзіндік бағыты бар, өзіндік жолы бар дегендей. Енді сен халықты неңмен таныстыра аласың және неңмен ерекшелене аласың? Халықты өзіңе қалай тарта аласың? Мен өзімде мақтанғаным емес, бірақ Құдай берген, Алла берген бір тартымдылығым бар деп ойлаймын өзімде. Яғни сахнада, иә? Сахнада. Оны Асанәлі ағайда айтып жатады, өзімнің Талғат ағайымда. Солай ойлаймын. Сол. Және де енді стилге керек. Жалпы репертуарында қанша ән бар қазіргі таңда? Стилің, репертуарың, әнің? Қазіргі таңда мен ән жаздыру үстіндемін әлі де. Алашұлы тобындағы Құшқын деген жақсы аға бар. Соған өлең жаздырып жүрміз. Екі ән дайындап жатырмыз қазір. Құдай қаласа сол дайын болады дейсіз, иә? Құдай қаласа. Енді әлеуметтік желіде, жаңағы Инстаграмнан, Фейсбуктан сені жақсы қарап отырамын. Кейде көбінесе қазақтың қазыналы тойында жүресің. Әрине той деген жақсы. Дегенмен де жас әншісің. Қалай уақыт табасың? Тойға, сабағың бар, басқа жаққа қалаларға барасың, жайлыға концерт жүргізесің. Барлығына қалай үлгересің? Барлығына үлгеруге болады. Сол өнер жолында жүргеннен кейін бәріне үлгеруге тырысасың. Солай. Жақсы. Тамаша. Осы жерде Настя рұқсат етсең, тағы да бір
сұхбатымызды өтірайық, шейткеріміздің тәшілерін дайынан қызықты сюжеті бар екен, одан кейін сұхбатымызды әрге жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бізден бірге болыңыздар, өткені қызықтың барлық шында да мұна бізде. Кез келген жарманы дайындау үшін алдымен оны жуып, үстіне су не сүт құйып, 20-30 минут қайнату керек. Айта кетейік, ботқа денсаулыққа пайдалы тағамдар қатарына жатады. Құрамында ағзаға пайдалы жасұнық, В дәрумендері бар ботқалар түрлі ауруларға да ем бола алады. Егер де күнделікті әртүрлі жармалардан ботқа жасау мүмкіндігі болмаса, мысалға атап айтатын болсақ, қандай ботқалар өте пайдалы адам ағзасына? Ең бірінші бұл сұлы ботқасы. Екіншіден қара құмық ботқасы. Біріншіден олар жеңіл болады. Алайда көбіміз оны жасауға ерінеміз. Сондықтан ешқандай қайнатусыз жасалатын бірнеше ботқалар тізімін ұсынамыз. Мысалы, дұрыс тамақтану әдетін қалыптастыру үшін қара құмық жармасына жатар алдында қайнаған су құйып қою керек. Ал сұлы жармасын қазанда қайнату үшін 4 сағат уақыт кетеді. Ал термоста ол небәрі 2 сағат уақыт алады. Ал дәмін өріп, мінез келтіре алады. Дәл осы әдіспен арпа жармасында даярлауға болады. Тек оған суды көбірек құйып, 24 сағатқа тұндырған дұрыс. Мұндай ботқаны дастарханға қоймас бұрын кепкен жемістер не балмен безендірген жөн. Бидайдан жылы айранға шылаған пайдалы. Егер дәл осы тағамдармен әлденетін болсаңыз, 2 аптадан кейін ас қорыту жүйеміз реттеліп, денсаулығымыз жақсара түседі. Егер ботқа дайындау мүмкіндігі болмаса, әрине жеңіл бутербродтар болуы мүмкін. Ол бутербродты үй жағдайында жасау керек. Ол міндетті түрде неше түрлі шұжықтар қосу міндетті емес. Оны үйде қолда не бар. Әсіресе қара наннан жасалған, кептірілген наннан жасалған бутербродтар өте пайдалы болады және жеңіл болады. Оған мысалға үйден қызанақ, қияр, көкөніс, иә, кез келген түрін қосып жасауға болады. Немесе мынау шұжықтардың орнына әртүрлі мысалға піскен еттің бір кесегін және жаңағыдай көкөністер қосуға болады. Мұндай ботқаларды жасау тек уақытты үнемдеп қана қоймай, азық түліктердегі ағзаға пайдалы дәрумендер мен микроэлементтерді ұзақ уақытқа дейін сақтайды. Бүгін біздің студиямызда жас әнші, жас актриса Үміт Сұлтанбек. Жалпы айтқанда, ән туралы айтқанда, сіздің әндеріңіз қай аудиторияға арналған? Менің жазылып жатқан әндерім қазір барлық жанрда. Солай жазып жатырмын. Үлкен адамдарға да тыңдауға өте жақсы. Жалпы өзің табиғатың лирикаға жақын ба? Лирикаға жоқ. Кішкене көңілді әндерге жақсы. Жақсы, Үміт, рахмет саған. Таңғы уақытыңды бөліп, біздің арнайы студиямызға ұйқың қанбаса да келіп, сәл сырқаттанғаныңа қарамастан келгеніңе көптен көп рахмет. Енді халыққа деген ыстық тілегің болсын. Құрметті Қазақстан елі, сіздерге өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін. Таңдарыңыз таң шапағатымен бірге жақсы атып, күліп ояныңыздар. Жақсы өмір сүріңіздер, жақсы жаттығулар жасап, тамақтанып, өздеріңізге жақсы қараңыздар. Өте шіркін, рахмет. Үміт, келгеніңе көптен көп рахмет. Саған шығармашылық табыс тілейміз. Өнердің өрінде, сахнаның төрінде бол. Әрдайым халықтың қалауысы, елінің елеусі болуыңа біз шын жүректен тілектеспіз. Сіздерге де көп рахмет. Құрметті көрермен, мінекей бізге де берілген уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштасамыз. Тек қана жақсылықта жүздесейік. Амандықта болайық.